Армысыз қадырменді көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде кезекті эксклюзивті сұхбатымызды ұсынамыз. Бүгінгі біздің қадырлы мейманымыз жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамдығының президенті Нұрдаулет Игілікұлы Қилыбай. Сізге ең алдымен уақыттарыңызға рахмет айтамыз. Ең алдымен осы компанияның атқаратын қызмет ауқымы жайлы айтып берсеңіз. Енді өздеріңіз бәріңіз пойызбен жүрдіңіздер ғой. Қазақстанның түкпір-түкпіріне халықаралық қатынас тасымалдаймыз. Жалпы жылына 20 миллион жолаушы тасымалдаймыз. Қазір соңғы жылдары бізде жаңа вагондар пайда болды. Халыққа ыңғайлы жаңағы кең деген сияқты бұл турада бұл жобалар қашаннан басталды, алдағы жоспарларыңыз? Тұлпар-тальго зауыты салынған астанада. Ол біздің Қазақстанда ең бірінші отандық зауыт, вагон шығаратын. Әйтпесе бұрында біздер вагондардың бәрін Ресейден немесе Украинадан алатынбыз. Бірақ ол вагондардың көбісі үшін айтқанда кеңес дәуірінде алынған вагондар болады. Біздер егемендік алғаннан бері алған вагондарымыз 94-ші жыл, 95-ші жыл 150 вагон алынған екен. Содан кейін вагондар жаңартылған жоқ. Яғни егер мына зауыт салынбаған кезде Тұлпар-тальго зауыты. Бүгін вагондардың тозығының саны 80-90% бар қолым мүмкін еді. 2010 жылы сол 75%-ның жақ жағында болатын. Қазір 49%-дан да төменге түсірдік. Вагондар жаңартылып жатыр. Осы зауыт ашылғаннан бері 436 вагон сатып алдық. Қазір ол вагондар біздің Қазақстанның түкпір-түкпіріне 12 бағыт бойынша жүреді. Енді пойыздың самолеттен айырмашылығы 12 бағыт. Мысалы, самолеттен Астана мен Алматының ортасы ол тек қана екі қалаға ғана айтын болса, пойыздар бүкіл жолдағы көптеген облыстардың үстінен өтеді. Сондықтан Қазақстанда тек қазір Орал қаласы мен облыс орталықтарынан Ақтау қаласына дейін бармайды, басқа қалалардың бәріне, жалпы Қазақстанның түкпір-түкпірінің барлық жеріне барады. Жүрдек пойыздар. Біздің Қазақстаннан шыққан пойыздар. Яғни сіздерге қарасты вагондардың сонда 50% ауыстырылды ғой? 50%-дан аздау. 50%-дан аздау. Себебі қазір 2000 үстінде вагон болатын болса, соның 492-сі Тұлпар-тальго 500-дік. 25% қазір өзіміздің сол вагондар жүрген. Болашақта әрине қазіргі жаңа айтып отырған кеңес дәуірінде алған вагондардың бәрі істен шығады. Олар 28 жыл ғана жүреді. 28 жылдан кейін олар істен шығады бәрі. Көбісінің уақыты келіп тұр. 2020 жылдарға дейін сол вагондар қалмайды деуге де болады. Ескілері, оның бәрі жаңағы өзіміздің зауытта шығатын вагондармен жаңартылатын болады. Ал осы тальго вагондар енгізілгелі көп болған жоқ. Бірнеше саналы жылдар өтті. Олар барлық сіздер жаңағы күткен нәтиже көрсетті ме? Олар біздің ауа райына, жалпы жағдайларға, жолдарға қаншалықты шыдамды? Олар обаста тапсырыс берген кезде сол ауа райын біздің Қазақстанның оның бәрі есептелінеді ғой. Мысалы, ескеріледі. Сол ескеріс біздің тапсырысымыз бойынша олар сол зауыт сондай қылып алғандар қалай тапсырыс береміз, солар дайындап береді. Енді өздеріңіз білесіздер, қазір жүрген Тұлпар-тальго вагондарының ең жаңа осал жері халықтың көп айтатын штар дейді. Сондықтан келесі келетін партия мен алдымызда осы биыл 149 вагон аламыз деп отыр, 4 пойыз. Жылдың аяғына тәуелсіз күнін таман іске қосамыз. Олар бұрынғы тальгодан, бұрынғы вагондардан әлдеқайда енді кең, биіктігі де кең. Бұрынғы жүрген вагондардан 25 сантиметр кең, ол пойыз үшін үлкен сан болып есептеледі. Коридоры 10 сантиметрге дейін, жататын жаңағы жататын жерінің өзі 8 сантиметрге ұзартылды, жататын орнының өзі. Бұрынғы вагондардың іші 40 шаршы метр еді, қазір 45 шаршы метр болды. Ол бірінші ерекшелігі. Екіншісі, отыратын вагондар бар самолеттің іші сияқты. Мысалы, бұрын соңды Қарағандыға дейін мысалы билет алса санадан, ол басқа орын болмағаннан кейін міндетті түрде жататын орынға билет алып барады. Яғни жақын маңдағы облыстар ғана иә? 5-6 сағаттық жерлердегі жерге қазір енді жолаушы сол отыратын орынмен де бара бере алады. Оның билеттері арзандау болады. Ал жалпы билеттер құны осы тальгода жаңағы сай ма, халықтың қалтасына салмақ салмай ма? Енді қараңыз, егер билетті ертерек алса, онда арзанға түседі. Кәдімгі жүрген пойыздардың бағасына тіпті кейбіреулер одан да арзан. Ал егер жүріп кететін күн алатын болса, онда билет қымбатқа түседі. Мысалы, Алматыға турист вагонына алдын ала алсаңыз 6,5 мың теңге шығады. Ал түнбегін алсаңыз, онда 13 мың теңгеге шығады. Екі есеге жақын қымбаттап кетеді.
Сонда дисконттық карталар шығарғандарымыз дестедік. Ол қазірден шығарылымда бар ма? Әлде жоспарда ма? Жоқ, бар. Енді өкінші көрек, соғыс ардагерлерді азайып кетті. Соғыс ардагерлері үшін біз 99% жеңілдік бердік. Соғысқа қатысқанға теңескен адамдарға, мысалы, тылда болғандарға, ауған соғысын ардагерлерін, оларға да жеңілдік бар. Көпбалалы аналарға бар, жаңағы студенттерге бар. Қарияларымызға бар, инвалидтер дейді ғой, мүгедектерге де бар жеңілдіктер. Ал пайыздары қаншадан әртүрлі ма? Ең көп жүретін мәселе студенттер ғой, оларға қанша пайыз? Студенттерге мысалы жолаушы деген бар, ең көбі жолаушы деген болады. Көп жүретін адамдарға оларға 20%, жаңа көп балалы аналарға 30%. Сонда көбісі сол 30%-ның айналасында жеңілдіктер. Енді біздерде өзіміздің экономикамызды есептейміз ғой. Бірақ жаңа халыққа да ыңғайлы болу үшін, өзімізге де тиімді болу үшін деген сияқты соң ортасынан шығып тұрған сан ғой. Жолаушыларға ең маңыздысы осы ақысы жағы ғой. Ол дисконттық карталарды қалай алуға болады? Қай жерден? Ол кассалардан алуға болады бізде. Тиісті құжатын көрсетсек, кассаларда береді. Ал жаңағы жиі жүретіндерге дедіңіз, олар мәселен айына әлде жылына қанша жүргендігі есептеледі? Олар бір жаңағы қаржыға жүрген, белгілі қаржыға жеткеннен кейін бар, оларға беріледі. Ал қосымша бағыттар ашу жоспарланған ба біздің еліміздің басқа өңірлері? Қосымша бағыттар шығады. Мысалы, Алматы Павлодар бағытында, Алматы Қостанай бағытында, Астана Сарыағаш бағытында, жалпы 20 жылға дейін тағы да қосымша 8 жаңа бағытта көз ашатын боламыз. Ал шығындарыңызды өтей ме жаңа? Өтейді. Өтегенде енді бір жылдың ішінде өтемейді. Біздер ол вагондар сатып алардың алдында әуелі қаржылық экономикалық көрсеткіштердің бәрін жасаймыз, оны қорғаймыз, оның бағасын. Содан кейін барып аламыз. Мысалы, ол бүгін өтемесе 15 жылдан кейін мысалы ол вагон бізге пайда әкеліп тұру керек. Сіздер өздеріңіз статистика жүргізетін боларсыздар. Халықтың сұранысы оны пайдалануы, яғни осындай тальганы таңдауы өсіп жатыр ма осындай көрсеткіші? Тальган 2 есе өсті. Мысалы, былтыр бір жылдың ішінде 1 миллион халық тасыдық 2015-те. Қазір жарты жылдың ішінде 1 миллион адам. Өткенде осы тамыз айының басында 1 миллион жолаушымыз келді. Ақтөбеден бір апай келді немерелерімен. Салтанатпен қарсы алдық. Салтанат түрде қарсы алдық, иә. Ол біз үшін де қуаныш. Ал тальгадан бөлек, ескілеу дейміз ба, одан басқа вагондар бар ғой. Оларды ауыстырмасаңыздар, олардың жалпы жабдықтау немесе жаңартуы жағы қарастырылған ба? Қолымыздан келгенше, мысалы, көбіне жаңағы сол кондиционер мәселесін көтереді қал жазың күні. Ол көбісінде жаңағы конструкция обаса зауыттан шыққанда кондиционер қаралмаған, сондықтан ол жерде ештеңе болмайды. Үнемі деуге болады, көбіне жаңағы жолдан адамдар алады, ол сосын проводниктің өзінің бөлмесінде қонады немесе біреудің қасында отырады. Сол сияқты жағдайларды сіздер қалай тексересіздер? Одан соң ондайды кейін болдырмас үшін қандай шаралар қолданасыздар? Енді біздерде ревизиялық қызмет деген бар. Ревизорлар жолда жүреді, пойыз тексеріп. Біздер жолсеріктер сондайға бармау үшін жақында еңбек келісім шарттарына бізбен жолсеріктің ортасында тағы бір қосымша енгіздік. Егер ол жаңағы билетсіз жолаушымен түсіп болатын болса, онда бірден жұмыстан шығады деген жер бар. Осы жолсеріктердің оқыту жағы, немесе оларды осы тіл үйрету, немесе олардың тәртібін қадағалауында өзгерістер, жоспарларыңыз бар ма? Шетелден арнайы шақырттық. Мына шетелде Евростар деген пойыз бар, мына біздің Air Astana бар, Air Astana сервисін білесіз ғой жоғары деңгейде. Сол сияқты көп деген жаңағы дүниежүзі бойынша беделі бар, қазіргі жаңа термин бойынша каучер дейді, мына сол адамдарды сервиске оқытатын мұғалім былай айтқанда. Ол қазір 10 күннің ішінде сендердің пойыздарыңмен жүріп көремін деді, қазір осал жерлерін өзім үшін түртіп қоямын деді, содан кейін 10 күннен кейін өзім бағдарламамды ұсынамын деді оқытуды. Сол серттерді, пойыз бастықтарын, содан кейін олар біткесін билет кассирлерін оқытып туралы. Халықтың ішінен шағымы көп болып жатады. Тікелей байланысады екенсіз, ол сізге ұялы телефоныңызға хабарласып, тілектерін, шағымдарын айта алады екен. Менің телефоным бүкіл вагон ішінде әлі тұр. Петропавлдағы жаңағы вокзал әлі күнге Ресейге қарайды, Ресейдің темір жолына. Оны қайтару мүмкін бе? Ол Петропавлдың вокзалы, жалпы Петропавлдың вокзалы емес, жалпы темір жолы. Бүкіл темір жол инфрақұрылымы бар, депосы бар, локомотивті осы барлығы. Иә, Ресейге қарайды. О баста солай қалыптасып қалған. Мысалы, Петропавловскіден Астанаға билет алсаңыз, ол ішкі тарифпен сатылады, егер Петропавловскінің өзінен. А егер Петропавловскінің вокзалында тұрып, Астанадан Алматыға билет алатын болсаңыз,
ол біздің билеттен бірнеше есе қымбат. Халықаралық тарифпен сатылады өздерінің вокзалын, Петропавловск ішінде. Осы проблеманы ескеріп отыр, осы өткен айдың басында біз Петропавловск вокзалының қасында өзіміздің кассамыз ашық Қазақстан темір жолына. Оның ішінде барлығы ішкі тарифпен сатылады. Жоспарларыңыз алдағы уақытта қандай жобалар қарастырып жатсыздар, қандай жоспарларыңыз бар осы? Біздің қазіргі ең приоритеттік мәселеміз ол сервисті күшейту бойынша. Еуропалық стандарттағы сервиске жеткізсек болды. Сол соны көздеп отырмыз. Ол үшін жаңа шет жағын айттым, шетелден мұғалімдер шақырып жатырмыз. Ол кісі тек қана жолаушыларды ғана оқытпайды, стандарттарды қалай өзгерту керек екенін, қай жағына өзгерту керек екенін. Ол жаңағы вагон ресторандардың ішіндегі стандарттарды қарайды. Көрпе төсектің стандартын қайтадан қарайды, қаншалық дұрыс емес. Жалпы ол сервистік мәселе. Ол тек қана ол емес, ана Креманини деген Евростар Лондон Париж пойызын жүргізетін компания бар. Солармен де қазір сөйлесіп жатырмыз. Оларда келіп өздерінің стандарттарын кіргіземіз деп жатыр. Одан бөлек қала маңындағы тасымалдар үшін электропойыздар сатып аламыз. Осы биылдың өзіне төртеуі келеді бұйырса. Тәуелсіздік күніге таман сол төрт пойызды іске қосамыз. Осы экспоға таман алып жатқан пойыздар. Астана Қарағанды, Астана Көкшетау, Астана Павлодар бағыттарында. Бағалар өспейді ғой алдағы уақытта. Бағалары мына қазіргі кіргізетін пойыздардың бағасын мемлекеттің өзі реттейді, ол жерде баға өспейді. Қадірменді көрермен, осымен эксклюзивті сұхбатымыз аяқталды. Бізбен сұхбаттасқан жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамдығының президенті Нұрдәулет Қилыбай болатын. Сау болыңыздар.